күннің жылынуына байланысты еліміздің бірнеше аймағында өзен деңгейі көтерілуі мүмкін. Бұл туралы Қазгидромет ақпарат таратты. Абай облысында төтенше жағдайлар департаменті мен әскери қызметшілер бірлесіп су қоймаларын бақылауға алған. Мамандар мұз қалың көрінгенімен адам салмағын көтере алмайтынын ескертеді. Мәселен, кеше Ақсу ауданында мұз қатқан өзен үстімен өтуге талпынған трактор кептеліп қалған. Құтқарушылар арнайы техниканың көмегімен 42 жастағы азаматты құтқарды. Қазіргі таңда профилактикалық жұмыстар жалғастырылуда. 39 мыңнан астам адам, 11 мың бірлік техника және 500-ден астам су сору құралдары жұмылдырылды. Жыл басынан ол ауа райының күрт өзгеруіне және қардың еруіне байланысты көптеген өңірлерде су басу орын алды. Өңірлерде қауіпті деген 217 елді мекен орналасқан. Ал Көкшетаудағы бірлік мөлтек ауданында ерген қар суы мектептің жертөлесін басып қалды. Бұған электр желісі жүргізілген тесіктердің дұрыс бітелмеуі себеп болған. Жергілікті төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше мектеп жертөлесін судан тазартуға 6 техника мен 16 адам жұмылдырылған. Ал Ақтөбе облысының Қаптоғай кентінде ерген қар суы жолдарға жайылған. Мамандар үйлер мен аулаларды су басу тіркелмегенін айтты. Қазір жағдай тұрақты. Дегенмен бірер күн бұрын Ақтөбе облысындағы Байғанин ауданында ерген қар суы жиналып қалған жерде ойнап жүрген 4 жастағы бала ет бетімен құлап, суға тұншығып қайтыс болды.